Біз бірінші Анталияға бардық. Анталияға. Анталиядан кейін Стамбулға ұштық. Стамбулда бізді жаңағы сол Сирияға жолға көмектесетін Осман деген кісі адам жіберді. Сол екі адам бізді күтіп алды сол жерден. Сосын сол Сирияда Турцияда, Стамбулда 1,5 ай тұрдық та. Одан кейін Сирияға 16 октябрьде кірдік. Сосын әкем мен ағамның ықпалымен сол жаққа кеттік қой. Бірақ бізге айтқанда ол жақта соғыс деп айтқан жоқ еді. Біздің үйде әкемнің айтқаны заң еді. Сен барасың ба, бармайсың ба деп сұрамайтын да, жаңағы інімді 97 жылы намаз оқымайтын, оны өзім қинап алып кеткен әкем. Сосын сол жақта тұрмысқа шықтым. Кімге шықтыңыз? Лезгенге, нациясы лезген, әзірбайжандық лезгенге шықтым. Оның аты кім? Зейд, Абу Зейд. Немен айналыстыңыз? Мен күйеуім қатал қызғаншақ болғандықтан мен үйден шыққан жоқпын. Ол жақта барған соң ауырдым, бауырым. Сосын балам ішімде өліп қала берді бір емес екі мәрте. Сосын бомба, сосын сондай-сондай короче. Одан кейін даже анашыммен біз мынандай осы екі двор бар ғой, тұратынбыз осындай подъезде ше, жібермейтін сол жаққа дейін. Шыға шығармайтын уже сабақтарға, ештеңеге ешкіммен араластырғызбайтын, шығармайтын, тек үйде отыратынмын енемнің қасында. Ол сондай, тек қорқынышпен бүгін өлемін, ертең өлемін деп сондай еді өмір. Ондай дальше өмір сүрмейсің да ше, ондай жоқ та, өмір сүремін ау деген, потому что күнде бомбалайтын да, уже невозможно өмір сүремін деп айту. Сондай жерден аман есен келіп тұрмын, Аллахым қалауымен. Ауырдым, тек ауырдым, жүре алмадым, төсекте жаттым, потому что расширенная вена деді, слабость, тамақ жоқ ол жақта, шаштарым бәрі төгілді, короче, тек жататын едім. Бір жерде жасырынып тұрдық үйде, қаштық жаңағы ИГИЛдың адамдарынан жасырындық, потому что олар қайтам десең, казнить етіп тастайтын болды. Мен інімді бір рет үйге штурмовать етіп келді да, жаңағы ИГИЛдың адамдары сөйтіп бір інім қап кетті үйде, Аллахтың қалауымен, жаңағы қыздың киімін кигізіп қалдырдық та. Ал екіншім, мен үлкен болғаннан кейін оны кие алған жоқ ондай, оны алып кетті. 3,5 жыл түрмеде отырып шықты сол жерде. Ой, 3,5 ай түрмеде отырып шықты да, одан кейін шығарды. Өздерінің түрмелері бар жаңағы. Не үшін ол? Қайтамын деген сол жаңағы, ИГИЛ дұрыс емес деп қайтамын деген адамдарды солар қамап тастайды. Или өлтіреді, болмаса казнь етеді. Егер сенің үстінен көп заявление түсетін болса, сен уже казнь қылады, өлтіріп тастайды сені. Ал егер ондай жоқ болатын болса, мақұл деп жібереді бірақ. Ол жақта сіздер хиджаб киіп жүрдіңіздер, иә? Иә, неқап кидік полный. Қара киіндік. Потому что ол жақта закон сондай тұғын. Ол жақта ашық болса, сен ұрсатын, наказание болатын да, как. Қандай? Дүре соқтырады дейді, андай ұрады деген. Бірақ ондай көрген жоқпыз, плеч по плечи да ұратын маған. Мен өкінемін барғаныма. Бармағанда әкем, ағам бәріміз бірге болар едік. Біз өз білмедік, егер білгенімде ғой әкемдердің бәрін кетпес едім, шыны керек. Өкінемін барғаныма, сонша қиыншылықтар. Бізге шыны керек олай айтқан жоқ еді. Оларға бара салысымен бәрімізді заставить етті соғыстыруға. Әкемді, әкем үлкен кісі еді, өзі денесі ірі, соның өзін заставить етті соғыстыруға. 14 жасар інімді ақша бермей, соғысу керек, соғыспасаң сен самый ең жаман адам боласың да, ол жақта соғыспасаң. Бәрі саған жаман қарайды, соғысуың керек, сондай. Тек соғыс темасы еді ол жақта. Соғысасың, өлесің, соғысасың, өлесің. Кейін өлу, өлу уже обычный нәрсе болып қалды. Бәрі маған ондай обычный емес, потому что сен өзіңнің отбасыңнан адам кетеді да. Ал бірақ танитын адамдарың уже күнде өле береді да уже. Өкінемін әкемдердің жоқтықтарына. Сондай қиыншылық көрдік. Ашаршылық көрдік, отырып жедік, кебек, шөптер жедік. Қанша күн аш жүрген күндеріміз болды. Потому что ол жақ кірсең қайтып шыға алмайтын жер еді. Кірсең, потому что 2015 жыл кіргендердің өзі шығамыз деген кезде шығармайтын. Сондай тактика болды да, шығару болмайды ешкімді шығаруға. Ешкімді шығарған жоқ сол жерден. Қанша жол ізде, қанша проводниктермен сөйлесіп, бәрі сені ұстап алады. Күрттерге барып пленге түсесің. Сосын шығу невозможно болды. Қанша рет біз өзіміз жол іздеп қайтамыз деп, әкем қайтыс болғаннан кейін. Әкеңіз неден қайтыс болды? Әкем окружение қалып кетті ғой, Раққа қаласында. Сол жерде под завалом бомбалаған кезде қалып кетті, үйдің астында. Үлкен ағаңыз Рифат қайда? Ол, иә, Тапка қаласында ма, сол жерде штурмовать еткен кезде пуля тиіп, жүрегіне ма, оқ тиіп, содан өлді деп айтқан. Өкіндім әкемнен, сол айырылып қалғандарым әкемнен ше. Потому что кімнің жәннатқа, кімнің тозаққа баратынын бір ғана Аллах біледі, дұрыс па? Ертең не болатынын біз білмейміз. Сол үшін маған ол ауыр тиді. Әр күнімізде кім өліп қалады екен, қайсымыз кетеміз деген сондай қорқыныш болды. Ол қуаныш емес, қорқыныш болып жүретін. Потому что қалаған жоқпыз әкемнің өлгенін бәріміз. Бірақ ол жерде тірі қалудың өзі қиын еді еркектерге. Потому что соғыспасаң уже заставить ете беретін. Еркектер аз, азая береді, азая береді. Кейін үлкен кісілерге дейін, кішкентай балдарға дейін соғыстарға шығарып жіберетін. Қуанамын, тағы арманым шығып аман есен отбасымызбен бірге болсам ғой деймін, інілерімді аман есен көріп. Бұндай қателік істемейміз қайтадан. Жақындарым жоғалту, әкемді, ағамды. Барлық өміріміз бір отбасының өмірін бәрін ойдан шығарып. ИГИЛдан қашып шықтық біз түнде. Жаңағы мирный жительдердің арқасынан жүріп, қашып күрдтерге барып берілдік. Күрдтерді депортты күттік 5 ай. 5 айдан кейін Қазақстан адамдары келді, кім қайтады деп. Сол кезде соған барып жазылдық. ИГИЛдың адамдары шығарған жоқ. Сол кезде өзіміз қашып шықтық біз сол жерден. Бәрі уже андай уақыттары болмай, әркім өзінің отбасын алып қашып жүрген кезде біз сол кезде түнделетіп шықтық. А так ол жол жүретін проводниктер барлығын тексеріп жүретін болды да, кім кетіп жатыр бізбен, кім кетіп жатқан жоқ. Біз арқасына жүрдік солардың, қап кетпейік деп қараңғыда шыққан кезде. Сөйтіп күрдтерге барып берілдік. Шынымен де сол лагерьде болды, бізге күрдтер жақсы қарады. Содан кейін Қазақстан келіп жазды. Қуанамын Қазақстанға келгеніме. Ондай қателікті ешкім қайталамасын деймін. Бұл жақтағы тура жол емес. Өз туған отандарыңызды тастамаңыздар деймін. Ата-аналарын жылатпасын деймін. Біз сен қателік істемесін деймін. Білмейтін нәрседен бір-бірлеріне айтпасын деймін. Білмейтін информацияларды. Рахметімді айтамын, бізді өйстіп алып келгеніне сондай қиыншылықтан Қазақстан Республикасынан. Мен ешқашан ойламадым қайтып келеміз деп. Мен ойладым, уже ол жақта бомбалай берген екен, бәрі бүгін ертең өлеміз ғой деп. Сондай жерден аман есен келдік. Осы бейбітшілік, тыныштық өмірді бағалаңыздар деймін. Бар нәрсеге шүкіршілік етейік. ИГИЛдің осы тұсауына қалай іліктіңіз, сол жөнінде айтып беріңізші. ИГИЛ Даиш әскери адамдары, мен әлеуметтік желіде отырған кезде бір белгісіз адам солардың маған әлеуметтік желіге шығады. Әлеуметтік желіден өзінің мұсылман екендігі шынайы және Құран хадистермен, мешіттермен, шариғаттағы болатын барлық ақида, фиқ сабақтарынан барлығынан білім бар екен өздерін көрсету деңгейімен маған өздерін таныстырады біріншіден. И сол таныстыру ары қарай жалғасып, маған олар айтады, сіз Қандай ақида ұстанасыз? Олардың бірінші жаңағы мәселесі айтқанда. Содан кейін өзіңіз мұсылман міндетін атқару керек деп айтты. Діни біліміңіз бар ма деп айтты. Содан мен жауап бердім. Мен өзімді мұсылманмын, Абу Ханифа бойынша намаз оқимын деп. Олардың басты менің көзқарасым, идеологиямды білмекші болды. Өзімнің біріншіден отбасымның фитна шиеленісумен отбасының қарым-қатынасын сұрады. Мен өзімнің отбасылық жағдайымды, фитнаны түсіндірдім. Сондай қарым-қатынасым орташа екендігін. Соны басқы құрал ретінде олар алды. Мемлекеттен қалай кеттіңіз? Сіздің ақидаңыз дұрыс емес, Абу Ханифа ұстанған. Отбасыңыздағы фитнада ақида мәселесінен сіз үйден кетуіңіз керек отбасылық жағдайдан. Бұл мемлекетте тұрмауға жаңағы көзқарастарын айтты. Нағыз мемлекет, нағыз ислам мемлекеті Шам, бұрынғы атауы Сирия деп олар маған түп нұсқасын жеткізді солай әлеуметтік желіден. Ары қарай мені жаңағы ИГИЛ Даиштың жаңағы қарулы заңсыз көндіретін жаңа әскери адамдары менің түп жаңағы отбасылық жағдайларын пайдаланып, діни білімнің жоқтығын пайдаланып, жаңағы өзімнің тез адамға деген психологически ойлап қарасақ, тезірек алданып қалатынымды байқаған, көніп қалатынымды. Сіз хижрат ету керек, сіз деді, елден кету керексіз. Тоқетерін айтқан кезде ол сізге ислам мемлекеті емес деп баға береді олар. Ол жақта барсам кәдімгі соғыс болып жатыр екен. Үлкен сондай не түсінбейді олар, сондай ислам дінін адам өлтіру деген жоқ қой былай айтқанда. Ислам дінінде мұсылман адамдар бір-біріне көмектесу керек. А мен онда кәдімгі таң қалдым және сене алмадым мен қалай онда барғанымды, кәдімгі соғыстың ортасына, ошағына барғанымды. Біріншіден олар және жер жерден мұсылмандар жинап алады және әлеуметтік ғаламтор арқылы. Сосын кейін олардың басты жаңағы қаруы мұсылман болса болды. Сол мұсылманның атын жамылады. Оларды біз жихадқа жаңағы дайындаймыз деп оларды үгіттейді дағуатымен. Сол мен сияқты жаңа қарапайым мұсылман адамдар оларды көрмей-ақ әлеуметтік желіден және сөздеріне сенеді. Сирияның аумағына кірген кезде уже қайда келгенін білмей қалып жатыр. Сол жаққа барғанда ол жақтағы өмір қандай болды? Соны айтыңызшы. Жағдайларыңыз қандай болды? Жағдайым ауыр болды. Онда тамақ болмады, киім болмады сондай. Суық сондай. Аш жалаңаш адамдар далада қалып жатты. Үй жоқ, күй жоқ. Сол соғыстың әсерінен жаңағы ИГИЛ Даиштың зиянын айтсам болады былай айтқанда. Солардың зиянынан қаншама бейбақ адамдар мысалы далада үй күйі жоқ. Мысалы мен өзім қарасам, өзімді баламен бардым, и онда сондай суық үйде тұрдым мен. 4 қабырғада тамақ болмады, жаңа айтып кеттім ғой. Баламды немен асыраймын деп ойладым. Қатты өкінемін. Мен түсінген жоқпын, дін сондай Оңай болады деп ойладым. Осындай түскен. Олардың жаңағы мұсылман адамдарды қалай жинап анда және джихадқа шақырғанын, қалай оған көндігіп кеткенін мен түсінбеймін. Мен оның қалай құрсауына түсіп қалғанымды мысалы байқамадым. Бәрі уже кеш болды. Артқа баратын жол жоқ деп ойладым. Білесіз бе, мен сондай өлімнен қорықтым, өліп қалудан. Мен өзімді ғана ойламаймын бұл жерде. Балам, қандай бір ана баласын ойлайды. Ол заңды нәрсе. Сол баламның обалына қалам деп ойладым. Мен рахмет айтам бірінші елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев бізді мысалы қабылдағанына қайтадан, мен сияқты адасып алданып елге қайтып оралған жаңағы қыз бала, келіншектер, басқа да адамдар. Мен Қазақстан Республикасының халқынан кешірім сұраймын. Істеген қылмысымды және мойындаймын, алданып адасқанымды түсіндім, адасып және алданғанымды да түсіндім. Сондықтан мен елге келіп, осы Қазақстан Республикасына ашық түрде келдім и өзімнің қылмысымды мойындап отырмын. Сондықтан қылмысқа сай жазамды алып отырмын. Ең бастысы жаңағы баламның мені кешіруін, есейгенде не себепті отырғанымды кешіруін өтінемін. И баламның бұндай қылмысқа бармауын тілеймін, ана болғасын. Мен отбасымнан кешірім сұраймын, оларды алдап кетіп қалғаным үшін. Балам күтіп жатыр мені, балам, мен балама барғым келеді. Баламның кешіруін сұраймын мен. Мен осы істі, осы қылмысты қайтадан қайталамауымды қайталамаймын деп ойлаймын. Қайталамаймын деп нақты бекем байлап отырмын, алданбаймын деп отырмын оларға. Ондай адамдарға жаңағы сақтану керек. Қорқам, мен бастысы баламды жоғалтып алудан қорықтым және өлімнен қорықтым. Адасқаныңызды түсіндіңіз ба? Осы уақытқа дейін отырғаныма мен түсіндім қателіктерімді. Мен өкінемін. Әрине басында ойламай кеш болып, ешкіммен ақылдаспай қалай қадам басқанымды білмеймін. Адастым мен алданып ағым жолында, отырмын мен төрт қабырға байланып мына қолымда. Кешір мені, өкінемін, өтінем, ұлым менің дін жолында. Кешір мені деп.